Так, қайырлы күн. Осы апрельдің 5-інде мен инкубаторға жұмыртқа салғанмын. Так, міне, 21 күн уақыт зуылдап өте шықты. Уақыт дейтін ужас. Бүгін 19-20 күн болып жатыр. Ертең 21 күн болады, 20 күн. Так, 24-25-і вылуп деп жазып қойыппын. Сол күні шығатын күні. Так, қазір енді жайлап бүгін 24-25-і балапандар шиқылдап жатыр. Менде порода емес, разный, бірақ жұмыртқаны күшті береді. Породаны да асырадым енді, көрдік, бірақ жұмыртқаны жақсы береді. Мыналар да жақсы беріп тұр. Қазір енді шиқылдап жатыр. Естіп жатсыңдар ма, естілмей жатыр ма? Ой, жарып жатыр уже, жайлап жарып жатыр. Бүгін енді бұйырса, шығатын болар, Алла бұйыртса. 63-ін салып едім, 15-і неоплод болып шықты. Неоплод алып тастадым оны, қалған 51-і жатыр енді. Посмотрим.